Сонымен Сарыарқа және Алматы арасындағы кездесу өте жылдам шабуылдан басталды және 38 нөмірдегі Евгений Григоренко есепті ашқан болатын. Никита Баженов нәтижелі пастың авторы және бірге бір шықты да осылайша кездесудегі есепті ашты. Бұл бар болғаны 22 секунд ішінде соғылған шайба. Бұдан кейін де Сарыарқа ойыншылары алға қарай ұмтылды. Сайко шабуыл шебінде әдеттегідей белсенді болған. Дегенмен бірінші кезең түгесілер тұста алматылықтар артық құрамда өнер көрсетіп, Пачиндиалов, Давыдов және Алексей Дерзаев бұл жерде шабуылға нүкте қойған болатын. Алматылықтардың капитаны ал Микушин жақын бұрышты жауып үлгермеді. Бұдан кейін екі команда тарапынан осылайша қақтығысып қалған сәттер, күшті әдістер қолданған эпизодтар көп болды. Дегенмен Никита Баженов Кузьменконың нәтижелі пасынан кейін есепті 2-1-ге жеткізді. Бұл жерде қорғаныстағы жігіттер Баженовтан көз жазып қалған болатын. Ал алматылықтар да барын салды, алға қарай ұмтылды. Илья Давыдовтың таразы басын теңестірген сәтті Артем Пачиндиалов нәтижелі пас берген болатын. Артем Микушин бұл соққыға тойтарыс бере алмады. Тағы да бір қайталап көруге мүмкіндік бар. Мінекей бұл жерде таразы басы теңесті. Бұдан кейін де алматылықтардың жүйелі шабуылы алыстан бағытталған соққы артық құрамда бұл кездесуде жалпы үш шайба соқты алматылықтар үшеуінде. Ян Хоменко артық құрамда, сондай ақ Артем Пачиндиаловтың соққан голдарына куәгер болды. Илья Давыдов нәтижелі пас берген болатын. Мінекей тағы да бір қайталап көрейік. Мұндай эпизодтар және өте тамаша ұйымдастырылған шабуылға осылайша нүкте қойылған болатын. Қақпа алдын кесіп өтіп командаласына шайбаны жеткізе білді Артем Пачиндиалов және есепте алға шықты Артем Микушин. Бұл жерде жалғыз өзі жауып үлгермеді. Бұдан кейін де алматылықтарды жақсы комбинациялар, қарымта шабуылдарды жиі әрі жылдам ұйымдастыра білген еді. Және бүгінгі кездесудегі Тимур Шингареевтің соққан голы, яғни үшінші шайбасы, жалпы Сарыарқа сапындағы бірінші шайбасын соқты. Бұл соққыдан кейін есеп 3-4 және сенім пайда болды. Жалпы негізгі уақытта таразы басын теңестіру үшін барын салды және соңғы минуттарда Сарыарқа ойыншылары әйтеуір таразы басын теңестіріп кеткен еді. Осылайша қақтығысып қалған сәттер көп болды және күштік әдістер де қақпаға бағыттаған соққы және артық құрамда өнер көрсеткен Сарыарқа ойыншылары Григоренко және Столовтың нәтижелі пасынан кейін Тимур Шингареев осылайша алыстан соққы жасап есепті 4-4-ке жеткізді. Бұл артық құрамда өнер көрсетіп жатқан Сарыарқа болатын. Осылайша негізгі уақыт тең аяқталды 4-4 есебімен. Соңғы минуттарда алматылықтарды жанталаса өнер көрсеткенмен Артем Никушин қақпасынан айласын асыра алмады және оннан кейінгі осылайша белгіленді, яғни бөліп келгенді. Бұл жерде Сарыарқа сапынан Баженов көзге түскенімен қалған ойыншылар дәл осындай шеберлікті көрсете алмады. Никита Баженов. Ал енді Алматы сапындағы сөзсіз үздік ойыншы ол Твердохлебов. Өте тәжірибелі және нәтижелі, екі рет берілген мүмкіндігінде де Артем Микушиннан айласын асырып кетті және өз командасына осылайша жеңіс сыйлаған болатын Твердохлебов. Сергей Твердохлебов 93 нөмірдегі 30 жастағы тәжірибелі хоккейші. Сонымен алматылықтар Қарағанды аренада сенімді жеңіске жетті және жалпы статистика қақпаға соққы 27-35, шайбаға талас 32-29. Сарыарқа бір рет, алматылықтар 3 рет артық құрамда гол соққан және айып уақыты
37-12. Ал қорытынды есеп 4-5, Алматы жеңіске жетті.